Ох, мә арқамды ауыртып тастады ғой мына қара сол ағаш екен. Бүгін не істесек болады екен. Мә мына қойға қашып кеткен. Жақсы грядкада өсіп кетіпті. Бүгін табиғат жақсы болып тұр екен. Жақсы. Не болып отыр екен басқа ол? Ей! Саған не тұр? Мәссаған. Жительдердің бәрі жиналып қалыпты. Қазір мен барып ұрып тастап жүрер. Өзімнің жилетімді алып алайын. Все, барып көрейік. Ал достар, не болып отыр екен? Видеоны қосып жіберейін. Хей, бірге сәлем сұрсыңдар. Мен Мағжан. Бүгін видеода біздер Майнкрафт ойнауды жалғастыратын боламыз. Достар, көргендеріңіздей ан жақта жителдер бірдеңеге жиналып тұр екен. Қазір барып не затқа екен сұрайтын боламыз. Сіздер арнаға тіркеліп, лайк басып, комментарий жазуды ұмытпаңыздар. Біз видеоға кеттік. Мінекей достар, біз осы жителдерге келген болатынбыз. Келгенде мен қарным ашып жатыр екен. Жителдер не болып отырмын да? Мағжан, короче, атақта бір басқа болдық жителі келіп, бізге магазин ашып беріп жатыр. Ішінде бүкіл зат бар екен. Өзі очерт кеттік соған. Өзіңде тұрып бірдеңелер алып алсайшы. Магазин дейді ма? Қаяқтың магазин? Қазір көріп келген жителдер очеретке күте тұрыңыздар. О, ассалаумағалейкум мырза. Сіздің магазиніңіз ба? Менің магазин. Не болды, че там? Не аласың, бауырым, бірдеңе аласың ба? Мен алғанда, маған не керек еді, достар? Не бар сізде жалпы? Бейте деген, андай технология заттар бар, тамақ, үйге керекті бүкіл зат бар, в общем. Өзің таңдап алсаң болады. Жақсы, көрейін қазір онда қарап. Не бар екен алардың ішінде? Пеш, тамақ бар екен. Диван. Диван алмасам, ана стол қатты ұйықтаған. Как раз маған керек зат. Сатушы мырза, маған бар ғой. Осы ноутбукты бере аласыз ба? Менде ақша жоқ еді. Кеше ғана осы ауылға менде жаңадан көшіп келген едім. Бар ғой мен. Бұлай тегін бере алмаймын, ештеңе тегін бере алмаймын. Жақсы, менің бір шартым бар. Егер оны орындасаң, мен саған соны беретін болам. Маған керек, короче, сен кешке дейін маған 60 картоп жинап алып келуің керек. 60 картоп? Достар, 60 картоп қайдан тапсам болады мен? Кеш батып кетті уже. Сатушы мырза, ертең кешке дейін алып берсем бола ма? Сіз кетіп қалмайсыз ба? Осы жақтан тұра бересіз ба? Мен деген кетпеймін. Осы жақта қалатында шығарым, может быть. Көреміз, ертең кешке дейін әкел. Мен саған айтатын болам келгеннен кейін. Жақсы, сатушы мырза. Онда ертең кешке көріскенше сау болыңыз. Ноутбукты қоя тұрайын, пока что осы жаққа. Жақсы, өзің қойып аласың. Все, жителдер, давайте, айрылтын бәріңе. Мен саған, достар, қарным ашып жатыр екен. Көрдіңіздер ма? Маған 60 картоп алып келсең, мен саған бір ноутбук тегін берем деп тұр, достар. Ендеше ертең бір ұйықтап тұрайық, картопын саған жинап беріп, өзіміздің ноутбугымызды алып, видео түсіретін боламыз сонымен. Мен ендеше ұйқыға кеттім ал. Ұйқымнан тұрдым ғой. Жақсы, бетуғымыз жүгіп тез ана сатушының айтқан картопын жинап беріп, өз ноутбуктерімізді алып алмасам, погода бүгінде жақсы болып тұр екен. Жақсы, онда қазір олайын видеоға жүрейін. Достар, мен өздеріңіз көріп тұрғандай қазір мен сол 60 картопты жинап, өз ноутбугымды алуға баратын болам. Сіздер арнаға тіркеліп, лайк басып, комментарий жазуды ұмытпаңыздар, достар. Ендеше қазір тез картоп жинап тастайық. Давай. Өзім гряд картоп екен, как раз исін көрейін ка. Картоп екен. Шынымен картоп қой. Бұны жинайтын маған, бұны жинау үшін маған дейтін бірдеңе керек қой. Мэрден барып, арендаға бірдеңе сұрап көрейш, или тегін берем екен. Нас көретін маған қазір. Мэр мырза. Не болды, житель? Жительді кәте, аты кәбет сәдік? Менің атым Мағжан болады, Мағжан. Мағжан, не болды? Не айқалып келе бересің маған? Маған керек болғанда ше,
маған грядка жинайтын бірдеңе керек еді қолыма. Сізде бар болса маған бере тұрсаңыз. Отай ба? Жақсы, менде бар еді біреу. Өзім жинап жүрген сол алып тұр. Керек кезде бересің ғой. О, как раз жақсы болды ғой, житель қайықтар екен. Любой шкафтардың ішінде болу керек, іздеп тауып ала бересің ғой. Жақсы. Рахмет, житель. Қазір көрейін. Яқта жоқ екен. Міне. Житель, міне таптым. Житель дегенде мэр мырза. Өзімнің керекті атығанды едім. Маттыга. Осын алған болатын. Көп рахмет, житель. Давай, баса көш бар. Баса көш қалай сөйлейді? Жақсы көреміз. Ал енді қазір достар картоп тез жинап тастайық. Сосын содан кейін видеоны ары қарай қосатын боламын. Неге бір картопты уже жинап тастаған болатын. Морковь та жүр екен. Морковь жеп алайын. Қарным ашып жатыр екен. Так. Достар, арнаға тіркелуді ұмытпай, лайк басып, комментарий жазуды да ұмытпаңыздар. Қазір картоп жинап тастағасын видеоға қайттан оралатын боламыз. Мінекей достар, мен өзім картоптарым жинап алдым. Менде артығымен қалып, даже мұнда дейтін шіріп кеткен 2 картоп бар екен. 64 картопымды жинап алдым. Қазір ендеше сатушыға барып, осы 60 картопты өткізіп, ноутбугымызды алатын боламыз. Давайте. Сәлеметсіз бе, сатушы мырза, мен сіз кешегі айтқандай өзімнің 60 картопымды алып келген болатын, жинап. Қайс бере ғой, сосын қалаған ноутбугымды алып кете берсең болады. Егер дәмді картоптар болса, мен саған тағы бір нәрсені тегін беруге болады. Жалпы, тегін берем. Как раз мұнда мен картоптың дәмдері өте жақсы жек көрейін өзім. Нормально екен сатушы мырза. Міне сіз келіскендей 60 картопыңыз осын. Общий бейт. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Қазір. Мінеге сатушы мырза 60 картоп бердім. Ендеше мен өзім ноутбугымды алып кете берейін. Аның үміт сенің бауыр. Мына картоптардың дәмі шынымен де өте жақсы, өте свежий екен. Менің ат душемна өз атымнан саған деген бір Wi-Fi болсын. Осы ауылда сеттір ұстамайтын еді. Кешеден бері байқадым. Сатушы мырза, көп рахмет. Қазір рахмет, как раз маған керек еді сондай бір сет нашарлау еді. Картоптарыңызды ала беріңіз. Давайте, сатушы мырза. Достар, міне өзім ноутбугыммен Wi-Fi-мді алып алған болатынмын. Ендеше мен қазір бар қосып көрейін. Мөрдің берген заттарын салып қоя тұрайын, уақытша керек емес маған қазір. Мына жерге. Міне қойып алдым. Ноутбукты мына жерге бет қойып, ал ашатын боламыз достар. 1, 2, 3. Достар, көрдіңіздер ма? Менде енді ноутбук бар. Майнкрафттан көптеген видеолар түсіретін боламын мен достар. Арнаға тіркелуді ұмытпай, лайк басып, комментарий жазыңыздар достар. Келесі видеода кездескенше сау болыңыздар.